Облыста орташа айлық еңбекақы 20,7 пайызға артып, 301,232 теңгені құрады. Нақты жалақы индексі 105,15 пайызға тен. Бұл жөнінде экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Гүлбара Мұсағазина мәліметті. Жиын барысында облыстың әлеуметтік экономикалық дамуы пысықталды. Қостанай облысында тұрақты әлеуметтік экономикалық жағдай қалыптасқан. Ағымдағы жылдың 1-90-ның қорытындысы бойынша барлық макроэкономикалық көрсеткіштерде өсім байқалады. Әсірсе агроөнеркәсіптік кешенде. Жылды кәсіпорындар есепті кезеңде 660 миллиард теңгенің өнімін өндірген. Оның 188 миллиарды тау-кен өндіру секторына, қалғаны өңдеу секторына тиесілі. Өнеркәсіптегі өндіріс көлемінің өсімі негізінен машина жасау өндірісін 6,4%, металлургия өндіріс 1,5%, және сусындарды 7,3% ұлғайту есебінен қамтамасыз етілді. Жеңіл автомобильдер, болат илемі, сусындар өндірісі ұлғайтылды. Өңдеу өнімінің өндірісі келесе өңірлерде айтарлықтай ұлғайды. Арқалық пен Рудный қалаларында, Жітіқара, Федоров және Сарыкөл аудандарында. Облыста экономикаға тартылған инвестиция көлемі соңғы 3 жылда 26% артты. Әсіресе жеке инвесторлардың өсу қарқыны байқалады. Бұл Қостанай, Арқалық қалалары мен Алтынсарин, Жангелді, Қарабалық аудандарында. Облыс әкімі бұл көрсеткішті арттыруда өңірде мүмкіндікте әлеуетте бар екендігін айтты. Проработка новых инвестиционных проектов должна осуществляться на постоянной основе. Инвестициялық жобаларды пысықтау, жүзеге асыру жүйелі түрде атқарылуы керек. Былтырғы тәжірибеге сүйеніп, маусым айында инвестициялық форум ұйымдастырамыз. Облыс экономикасына серпін берер ірі компаниялар шақырылады. Бізде Kia компаниясының құрылысы жүріп жатыр. Бұл автомобиль өндірісіндегі облыстың өндіріс көлемін арттыруға септігін тигізеді. Ал Болат балықтау зауыты Қостанайды қара металлургияның орталығына айналдыруы тиіс. Облыста құрылыс жұмыстарының көлемі 8,18% артып, 27,12 теңгені құрады. Қаңтар-наурыз айларының өзінде өңірде 117 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Ал мемлекеттік бюджет 86%-ға орындалды. Жыл басынан бері облыс аумағында 100,7 миллиард теңге көлемінде салық және басқа да міндетті төлемдер жиналды. Жергілікті бюджетке 30 миллиард теңге аударылды. 2024 жылдың 1 сәуіріндегі жағдай бойынша бюджет шығысы 120,3 миллиард теңгеге орындалды. Жалпы облысағы макроэкономикалық көрсеткіштердің өсімі бірнеше аймақта байқалады. Олар Қостанай және Рудный қалалары мен Әулиекөл және Жангелді аудандарында. Ал төмен көрсеткіштер байқалған аймақтарда жұмыстар күшейтілуі тиіс. Өңір басшысы аудан әкімдеріне нақты тапсырмалар берді. Жанар Ержанова, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы.